Ал барлықтарыңа сәлем, құрметті көрермендер, сіздермен бірге мен Крайстал және де достар, бүгін біздер дейтін деген өте керемет Brawl Stars ойынын ойнауды әрі қарай жалғастыратын боламыз. Бүгін бізде күшті режим, алдыңғы бөлімде біз без банка топ 1 деген челлендж орындадық. Челленджді орындадық до того. Полностью орындатсақ миссиямызды. Ал бүгін біз футбол емес, броубол ойнаймыз. Біз қазір боецімізді ауыстырамыз. Сол баяғыша Пэм, Пэм қайда? Міне. Деп ойынды бастайық. Егер де осы видео басталмай жатып, лайктарыңызды баспасаңыздар, міндетті түрде басыңыздар. Біздер қазір ұтамыз. Ұтпай ешқайда бармаймыз. Бір гатка ойнаймыз, жетеді осының бәрі бізге. О, мен алдайын деп тұрсың ғой, ә, білемін мен. Джекиді қандай аферист екенін білемін. Мә, өлтіріп тастадым мен. Өлтіріп тастадым. Бізде доп қозғалмаған да вообще. Мамаң айт дей ма, бірдеңе деп жатыр. У, Джеки. Өлтіріп тастады Джекиді. Мына Риконың бар ғой. Ат, ат, ат. Мә, мен қаяқта жүрмін? Мына тупой салып жүріп. Мә сендер, мә сендер. Мен бір бұрышқа тағап алып жемін үрде. Не болса да. Красавчик. Давай, вратарь болайын осында. Сонда былай қарап тұрайын. Былай, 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 былай. Келе жатқан допты береміз да. Деп алып қоямыз. Жанымыз кетсе по-любому толады бізде. Ей, мынау қуама. Мынау Барли тетек. Адам жындандырды. Бұл футбол. Яғни броубол. Бір гатка емес, екі гатка ойнайық. Соны жындының кесірінен біз өз қақпасты өз тепті ма? Тупой. Жақсы боецтер біздің командада. Бізде сол баяғыша сет қату. Бірақ бізде сет ұстап кетті, жақсы болды. Қуалап жүр өлтіріп ана кімде бар ғой қуғынбайды. Тупой қаққатты. Кім болса да аямай. Кім болса да. Ай, Джекиден таяқ жейміз ғой сөйтіп қазір ше. А жоқ, мен қашуым керек. Мә, бізде Биби салып кетті, красавчик. Мә саған. Мә! Ей, мен допты қаққа тептім. Аламыз допты, мә деп Бибиге береміз. Биби алады. Ол пасты бірақ. Ал Джеки болса. Жынды қақпашы. Жаңа біз қақпашы болайын деп жатыр едік. Уи! Салынбай қалды доп. Біз қазір қақпашы боламыз. Мамаң айт дейді, сол баяғыша Биби бізде гол салды. Красавчик бізде Биби. Осымен достар, сіздермен бірге болған мен Крайстал. Ал бар жақтарыңа сау.